Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел оқулығының workbook'ын түсіндіріп беретін боламын, яғни 5-ші бөлім Module 5 Creativity, яғни Creativity тақырыбы. 36-37-ші бетте түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Ендеше сабақты бастаймыз. Бірінші vocabulary, яғни сөздігі vocabulary дегеніміз Mythical creatures. Complete the crossword, яғни мына кроссвордты біз орындауымыз керек, суретке байланысты. Бірінші ол dragon, яғни бірінші суреттегі дракон, яғни dragon болады. Келесі екінші суреттегі cyclops, яғни мұнан жазамыз екінші. Үшінші ол бізде hippogriff жазамыз. Төртінші unicorn, бесінші phoenix. Яғни осы сөздерді мына кроссвордқа жазып шығамыз. Келесі екінші жаттығу exercise to match the words to form phrases. Яғни сәйкестендіруіміз керек бұл жерде. Енді бірінші, яғни бұл A тапсырмасы, екінші тапсырманың A тапсырмасы. Бірінші wild, яғни ол beasts болады. Breeze, fire, mythical creatures, and the burst, it's into flames, and the sharp claws болады. Осы жауапты жазып аламыз мына жерге. Келесі B тапсырмасы use the phrases from exercise A to complete the sentences. Енді осы сөз тіркестерін мына бос орындарға қойып жазып шығуымыз керек. Бірінші, the phoenix is the unicorn and the chimera are all mythical creatures. The centaurs were wild beasts. The hippogriff had sharp claws. The phoenix was a bird that could burst into flames. And then he burned again from the ashes. The chimera could breathe fire like a dragon. Яғни осы сөздерді мына жердегі бос орындарға жазып шығамыз оқушылар. Келесі үшінші тапсырма exercise 3 complete the crossword. Яғни жаңағындай кроссвордты орындаймыз. Бұл жерде мына жерде тұрған сұрақтарға байланысты, сөйлемдерге байланысты орындайтын боламыз. Бірінші, яғни ол бірінші down дейді, across дегеніміз, ол бізде жанға қарай, ал down дегеніміз жоғардан төмен қарай. Енді екінші дейді, яғни біріншісін талдайық, жоғардан төмен қарай, ол A or N from phoenix could save a person's life, яғни tear болады. A tear from tear деп жазамыз біріншіге. Келесі екінші, ол енді уже across болады. The chimera had 3 heads from 3 different animals. Chimera деген жануардың 3 түрлі жануардан құралған 3 басы бар дейді. The phoenix had long, яғни оқушылар осы жауаптың барлығын мына кроссвордқа және де мына жердегі бос орындарға сөйлемге жазып шығады екенбіз. Келесі төртінші жаттығу exercise 4 what type of film does each picture show? Circle the correct word. Енді осы жерден суретке байланысты сол суреттегі фильмнің жанрын таңдауымыз керек, Бірінші, animated cartoon болады. Яғни animated cartoon дегеніміз анимациялық мультфильмдер, science fiction деген болмайды, ол ғылыми фантастикалық жанр болады. Енді екінші, western or action. Бұл жерде action болады. Үшінші, horror or comedy. Comedy болады, один домаға келемі. Төртінші, historical or detective. Яғни historical болады. Бесінші, adventure. Алтыншы, musical болады. Яғни осыны жазамыз. Келесі 37-ші бет, 5-ші жаттығу, exercise 5. What type of film does each sentence describe? Write sentences as in the example. Яғни бос орындарға сөйлем бойынша осы сөйлемдегі фильмдер қай жанрға жатады, соны жазамыз. This film is very scary and makes you scream дейді. Бұл фильм өте қорқынышты және сені қорқынышты етеді дейді. It's a horror film. Бұл ужастик фильм, This film is about my country's history. Бұл менің елімнің историясы, тарихы жайында дейді. Яғни ол исторический фильм болады. It's a historical film. This film is about a magical country with talking animals. It's a fantasy film. Дәл солай мына жерге бос орындарға мына фильмнің жанрын жазып шығамыз. Келесі 6-ші жаттығу complete the sentences so they are true about you. Өзіңе байланысты дұрыс етіп сөйлемдерді аяқта дейді.
Бұл жерде бірінші my favorite types of films are менің сүйікті фильм жанрларым бұлар дейді, я. Comedies and action деп мысал жаздым. Action films I don't like, мен ұнатпаймын дейді, яғни ұнатпайтын жанрыңды жазасың жерге. They are, яғни бұл жерде too scary дейміз, я. They are too scary, олар өте сондай қорқынышты. Келесі, the last film I watched was a historical film. It was interesting. Деп осы орындарды толықтырады екенбіз. Келесі 7-ші тапсырма exercise 7 match the sentences in column A with owns in column B to form exchanges. Яғни A-дағы сұрақтарға B-дағы сұрақтарын жауап береміз, жауаптарды сәйкестендіреміз. Бұл қалай? Яғни біріншісі do you like horror films дейді. Сен ужастик фильмдер жақсы көресің бе дейді. Енді жауап беретін болсақ no, I like westerns. Бірде E болады. What was the film like? Жауабы D болады. It was exciting. What type of film was it? Yani it was an action film. Was the film funny? Yes, I couldn't stop laughing. I don't like musicals. It's really and I do. Yani осылай жауап береміз. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8 to look at the pictures and write the correct adjectives. Яғни суретке қараймыз және де осы суреттегі күйді сипаттаймыз, я, яғни сын есімдермен. Біріншісі көңілді, я, яғни funny болады. Екіншісі бұл жерде boring болады, әр болады. Boring дегеніміз іш пыстырарлық, я. Екінші суретке қарасақ іші пысып тұрған адамға ұқсайды. Келесі үшінші смайлик, яғни is exciting, бұл таңғалып. Төртіншісі frightening, бесіншісі interesting, алтыншысы sad, яғни көңіл күйі жоқ, я. Келесі 9-ші жаттығу exercise 9 use the words from exercise 8 to complete the sentence. 8-ші жаттығудағы сөздерді мұнда қолданып жазуыңыз керек. Бірінші, the horror film was frightening. Everyone scared. I cried at the end of the film. It was sad. The comedy was very funny. I couldn't stop laughing. The film was very interesting. I learned a lot about the life of Elizabeth I. I didn't like the film. It was slow and boring. That fiction film was so exciting. Яғни осы жаттығудың жауаптарын да жазады екенбіз. Оқушылар, осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.